Ана, сен бақыттысың жыламағын, жай түсіп жатқанда да құламадың. Тәңіріңнен мен едім ғой сұрағаның, сондықтан жыламағын, жыламағын. Бармын ғой, тірімін ғой, қасыңдамын, өлмеймін, мен өзіңдей асылданмын, таусылып өз-өзіңнен шашылмағын, байырғы берекеңді қашырмағын. Мен сенің қанықпын ғой көз жасыңа, өзім кепіл тот басып тоз басыма, екі жыр жазсам саған бірін арнап, ана деп жаздым ылғи сөз басына. Тәңірім кеше көрсін кесірімді, аспанға жазсам сенің есіміңді. Ана, сен бақыттысың, тербете бер құбаталдан иілген бесігімді. Ей бауырым, көтерсеңші, көтерсеңші басыңды, Алатаудың асқарына күннің нұры шашылды. Қыз тіршілік міне тағы мойныңа асылды, асылды да саусағымен сипағандай шашыңды. Көтер басты, тұрып орныңнан терезеге қарашы, неткен тұнық, неткен қымбат, жер мен көктің арасы, неткен жақын бұл ғаламда адамзаттың баласы. Бауырым-ау, жи күшіңді терезеге қарашы, жата берме ауыр дертке бас ұрып, әне біреу бара жатыр жұмысына асығып. Автобустан қалып қойған және біреу ашынып, әттең айналайын көңілі қалдау басылып. Қарашы әне, аңдап басып, барады өтіп қарт адам, ажары да, назары да, базары да тарқаған. Қарт адамға қарсы келіп сәлем берсе қарт ана, ұзын сонар бірдеңені айтып жатыр қарт оған. Мына жолмен уайымсыз әлі талай өтерсің, шыға алмаған асуыңа аман болсаң жетерсің. Ей бауырым, басыңды бір көтерші, мынау қызық дүниені қалай қиып кетерсің.